Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің педагогика және психология институты мектепке дейінгі және бастауыш дайындық кафедрасының аға оқытушысы Айтжанова Эльмира Нұрмаханқызы. Пәніміз сауат ашу және жазуға үйрету әдістемесі. Бұл пәнге көшпес бұрын біз үлгілік оқу бағдарламасымен таныссақ. Сауат ашу пәні қазір әліппе оқулығымен ауыстырылып, бұрын сауат ашу оқулығы болса, қазір әліппе оқулығымен ауыстырылды. Сондықтан біз оқу бағдарламасымен танысып өтсек, 2021 жылы 29 наурызда өзгерістер енгізілді. Ол өзгерісте әліппе оқулығын қайттан оқу бағдарламасына енгізіп, бұрынғы әліппемізді қайтып келгеніне қуанып отырмыз. Мінекей өздеріңіз көріп отырғандай сыртқы мұқабасы безендірілгені, мына жердегі 115-ші бұйрыққа өзгерістердің енгізілгені, жылы күні барлығы көрсетіп тұр өздеріңіздің алдарыңызда. Әліппе оқулығы Ахмет Байтұрсынның әдістемелік қағидаттары негізінде айқындалып жасалды. Онда жалпы дидактикалық қағидаттарға дыбыспен жаттығу, әрбір дыбыстың сөз жасаудағы қызметін есепке алу, оңайдан қиынға, жеңілден күрделіге өту, білімді тәжірибе арқылы өздігінен алу. Неге осы қағидаттарға сүйене отырып әліппе оқулығы жасалды. Енді бұл әліппе оқулығында ең бірінші әріпті таныту реті. Бұл Байтұрсынның еңбектерімен қатар лингвист және әдіскер ғалымдардың зерттеулері негізінде олардың мәтінде кездесу жиілігіне, өзара тіркесім мен сөз жасау қызметіне қарай құрылды. Әліппе пәнінің мақсаты бұл балаларға әріп таныту, оқуға және жазуға үйрету, негізгі тілдік ұғымдар мен сөйлем әрекетінің түрлерін, ұлттық рухани құндылықтар негізінде жеке тұлғаны қалыптастыру. Енді әліппе пәнінің міндеттері, балаға оқытудағы әліппе пәнінің міндеттері: бұл оқу әрекетіне бейімдеу, дыбыс, буын, сөз, сөйлем, мәтін туралы қарапайым түсініктерді қалыптастыру, салыстыру, топтастыру, талдау, дыбыс пен әріпті баспа және жазба түрлерін үйрету, оқу және жазу дағдыларын қалыптастыру, коммуникативтік әрекет түрлерін жетілдіру, сөздік қорын байыту, ана тіліне, отанына, халқына, оның мәдениеті мен салт-дәстүріне құрметпен қарай білуге үйрету, ұлттық рухани құндылықтарды бала бойына сіңіру. Бұл әліппе пәнінің міндеттері табылады. Әліппе пәнінің мазмұны қазақ тілінің дыбыстық және әріптік жүйесінен, негізгі тілдік бірліктерден, яғни дыбыс, буын, сөз, сөйлем, мәтін, қазақ тілі бойынша қарапайым грамматикалық фактылардан, орфоэпиялық, орфографиялық, пунктуациялық нормалардың қарапайым түсініктерінен құралады. Әліппе пәні бойынша оқу жүктемесі аптасына 6 сағатты. Барлығы бірінші жарты жылдықта оқылады, оған 96 сағат бөлініп отыр. Әліппе пәнін оқыту 2 кезең бойынша жүргізіледі. Бірінші кезең, әліппеге дейінгі кезең, оған 12 сағат бөлініп отыр. Әліппе кезеңіне 84 сағат бөлініп отыр. Әліппе пәнінің мазмұны бірінші жарты жылдықта әліппе оқулығы, яғни әліппеге дейінгі және әліппе кезеңдері арқылы жүзеге асырылады. Әліппедегі әріптер мен әрбір әріптің дыбыстық мәнін қарапайым тілдік ұғым және түсініктерді меңгертудің реті мен көлемі. Тілдік ұғымдар туралы қарапайым түсінік, сөйлем дағдылары. Әліппеге дейінгі кезең, бұл 12 сағат берілгенін жаңа айтып өттік. Әліппеге дейінгі кезең, бұл жаңағы берілген суреттер, әртүрлі суреттер арқылы баланың тілдік қорын дамыту, балаларға әртүрлі тақырыптарда әңгімелер құрастырып айтқызу, сұрақ жауап алу. Мінекей әліппеге дейінгі кезең 12 сағат бөлініп отыр. Енді әліппе кезеңінде
өздеріңізге жаңа айтқандай 84 сағат бөлініп отыр. Онда әріптерді үйрету, сол әріптердің жазылуын, айтылуын, дыбысталуын барлығын үйретіп, соған 84 сағат бөлініп отыр. Мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, қандай әріптерге қанша сағат бөлінгені көрсетіліп отыр. Әліппеге дейінгі кезеңнің міндеттері: оқу әрекетіне қызығушылығын ояту баланың. Сөйлеу, сөйлем, сөз, буын, дыбыс сұрау, қарапайым түсінік қалыптастыру. Сөйлеу, сөйлем, сөз, буын, дыбыс, сызба модульдерін ажырату және қолдану дағдыларын қалыптастыру. Сөзге дыбыстық талдау жасауды үйрету. Сөздегі буын санын анықтау. Сөз ішіндегі дыбыстарды 2-3 буынды сөзбен анықтау. Дауысты, дауыссыз дыбыстарды ажырату. Жазуға дайындық кезеңінде қолдың ұсақ моторикасын дамыту, яғни бояу, сурет салу, түрлі бағытта сызықтар жүргізу, сұлба салу, әріп элементтерін жазу. Тыңдай білуге және сұрақты түсіне білуге, сұрақтарға дұрыс жауап беруге үйрету. Ескере кететін жай: тыңдау материалдарының көлемі 10 сөйлемнен, өлең шумақтары 3-тен аспауы керек. Мінекей оқу бағдарламасы бойынша осындай жаңағы кезеңдерді өткіземіз. Енді әліппе кезеңінің міндеттеріне тоқталатын болсақ, бұл жерде қазақ әліпбиінің дыбыс пен әріптерін таныту, дыбыстардың айтылуын жаттықтыру, дауысты, дауыссыз дыбыстарды үйрету, жаттықтыру, ажырату, әріптердің баспа және жазба түрлерін үйрету, дыбыстан буын, буыннан сөз, сөзден сөйлем құрауға, жазуға, оқуға үйрету, дұрыс үзбей буындап оқу дағдыларын қалыптастыру, көркем жазу дағдыларын қалыптастыру, сөздік қорын байыту, өз ойын жеткізе білуге үйрету, негізгі тыныс белгі түрлерін, нүкте, сұрау белгісі, леп белгісін қай жерде қолдану керек екенін үйрету және қолдана білуді қалыптастыру, ұлттық рухани құндылықтарға деген сүйіспеншілікті қалыптастыру. Әліппе пәнінің базалық білім мазмұны: тыңдалым мен айтылым. Тыңдалым материалының көлемі 30 секунд. Мұғалім тыңдалым: мұғалімнің өзге білім алушылардың сөзін тыңдай білу. Тыңдалым мәнін түсіну, сұраққа дұрыс әрі нақты жауап беруді қалыптастыру. Коммуникативтік мақсаттарына сәйкес қарым-қатынас дағдыларын дамыту. Ертегі айту, өлең, санамақ, мақал-мәтелдер айту, жұмбақты жатқа айтқызу, жаңылтпаштар жаттату. Сонымен бірге дауысты және дауыссыз дыбыстарды ажырата білуге, буын, сөзді буынға бөлу, дауысты дыбыстардың буын құрау дағдыларын қалыптастыру, дыбыстың әріппен жазылуын, сөздің дыбыстық және әріптік құрамының сәйкестігін, сәйкес еместігін анықтау, сөздік қорын байыту, сөзді тіркестіре білу, сөйлем және шағын мәтінді құрай білу, мысалы сюжетті суреттерге қарап мәтін құрастыра білу, көрген білгенін, естігенін әңгімелеп беруге үйрету, сөз әдебінің формаларын қолдану, мысалы сәлемдесу, алғыс білдіру, кешірім сұрау, өтініш айту, рұқсат сұрау, қоштасу деген сияқты мінекей сөз әдебінің формаларын үйретеді екенбіз. Ал оқылым дағдыларында сөздер мен сөйлемдердің құрылымын сызба арқылы түсініп, тани білу, сөздегі буын санын, сөйлемдегі сөз санын анықтау, сөздің мағынасын, сөйлемде айтылған ойды түсіну, қазақ тіліндегі жұп дыбыстардың, яғни тілден өзге тілден енген сөздерде кездесетін дыбыстарды дұрыс айтуға үйрету. Төртінші, сөйлемді, мәтінді түсініп, дауыстап оқу. Бесінші, буындап оқудан сөзді үзбей, толық оқуға үйрету. Ескеретін жай: оқуға берілген мәтіннің көлемі әліппе кезеңінің басында 4-6 сөйлемнен, соңында 10 сөйлемнен аспауы керек. Әр сөйлемдегі сөздердің саны 2-6-дан аспауы керек. Жазылым:
Жазуға дайындық ең бірінші дұрыс отырғызу баланы, жарықтың дұрыс түсуі, дәптердің көлбеу орналасуы, жазу кезіндегі қаламды дұрыс ұстай білуі, парақтағы кеңістікті бағдарлай білуді қалыптастыру, жазу жолының жоғарғы және төменгі сызықтары мен тік көлбеу сызықтардан шықпау керектігін ескерту, сурет салу, штрихтау, бастыра жазу, әріп элементтерін жазу, сурет бойынша сөйлем құрастыру, берілген сөздерден сөйлемдер құрастыру, сөйлемдегі сөздердің санын анықтау, сөйлемдердегі графикалық модельдерін құру, көркем жазу нормаларын сақтай отырып, әріп элементтерін, бас әріппен және кіші әріптерді, буын, сөз, сөйлемді оларды байланыстыра жазу, сөйлемнің басындағы сөзді бас әріптен жазу, сөйлем ішіндегі сөздердің бөлек жазылуы, сөйлемнің соңына тыныс белгісін қою. 5. Қарапайым сұрақтарға жазбаша жауап беру, сюжетті суретке қарап мәтін құрастыру, қатессіз көркем жазу дағдыларын қалыптастыру керек. Әліппе пәні бойынша күтілетін нәтижелер. Баладан біз сөйлем, сөз, буын, дыбыс туралы бастапқы тілдік ұғымдарды түсінеді, сұрақты тыңдайды, сұрақтарға жауап береді, сөйлем, сөз, буын, дыбыстың графикалық сызбасын таниды, сөзге дыбыстық талдау жасай алады, көмекші құралдар арқылы оқиғаның ретін сақтай отырып баяндайды, коммуникативті қатынаста сөз әдебін дұрыс қолдана алады, дәптер бетінде берілген суреттерін бояйды, әріп элементтерін үздік сызықтарды бастырып жүргізеді және оны жазады. Бұл әліппе пәні бойынша баладан күтілетін нәтижелер. Енді яғни бас әріппен бастап жазып, соңына дейін тыныс белгісін, яғни тыныс белгі қоюды да үйренеді бала. Бірдей сөздерді еске сақтап, есту бойынша жазады. Көркем жазу талаптарына сай жазу жолы, жол аралығын, жолдың жоғарғы және төменгі сызықтарын сақтап, әріптердің өзара байланыс элементтерін жазады. Көркем жазуды бастаған кезде көптеген ережелерді сақтай отырып, балада көптеген дағды қалыптасады. Баланың ең бірінші отыру дағдысы, дәптер мен қаламның ұстауы, дәптер мен көздің арақашықтығы, осы ережелердің барлығы сақталып, ол кейіннен дағдыға айналуы тиіс.